Менің жеке ойым шеру қазақтық емес. Неге? Себебі атқа мінген қазақ атасын танымайды дейді. Қазақстан арнасындағы Тәлім Тренд бағдарламасы бейбіт шерулер жайлы 40 минуттық хабар шығарды. Бағдарлама қатысушылары митингпен шеруге шыққандарды айыптай сөйлейді. Жұрттың алаңда наразылық білдіруін ел тыныштығын бұзатын қауіп деп сипаттайды. Біздің қазақ қоғамы жалпы митингке дайын емес. Біз митингке дайын емес, біз және митинг мәдениетін үйренбегенбіз. Барған соң не айту керек, не қозғау керек, алдыға қандай нақты мақсат қойып бару керек, биліктен болсын немесе басқа бір тараптан не талап етуге болады. Жақында ғана митингке рұқсат берді ғой. Берді, бірақ рұқсат берді екен деп аса бір қазақтың митинг жасап бір митинг мәдениетін үйреніп алғанын әлі көре қойған жоқ. Жүргізуші митинг салдары ретінде Қырғызстанда 2005 жылы болған төңкерісті мысалға келтіреді. Көп адам өліп, елдің кедейленгенін айтады. Қатысушының бірі жұртты барды бағалауға шақырады. Қырғызстанға барған кезде сол жақта 99% мен кездескен адамдардың бәрін айтады, Намбы Назарбаева дейді. Өйткені сол жақта болып жатқан жағдай. Назарбаев сияқты басшы болғанда ғой. Басшы болғанда ғой. Әттенай, сіздерде сондай тұлға бар ғой. Бізге сондай тұлға жетіспей тұр дейді, осы елді қолға алып реттейтін деп. Бұл ақиқат нәрсе, оны ашық айту керек. Бір жағымпаздану үшін емес, бұл деген қазіргі кезде біз бар нәрсемізді қадірлеу керек. YouTube-та жарияланған хабардың лайкынан дизлайкі көп. Пікір жазғандар шығарылымды бір жақты деп айыптайды. Ой, айтқыштар-ай, қасы жақты да шақырып сөйлетсеңдерші, қашанғы мақтай бересіңдер. Әрине митингінің дымға керегі жоқ, егер заң әділетті жұмыс істеп тұрса. Ал миллиардтап жеңіліп ұрланып жатқандар сенің салығыңнан түскен ақша ғой. Оны неге айтпайсыңдар? От тапсыңдар, халық еріккеннен шығып жүрген жоқ. Мына бағдарламаның мақсаты митингіні барынша жамандап көрсету. Себебі билік митингіден қорқат. Заказбен сүріп, халықты қорқытып, пропаганда жасап отыр. Азаттық бағдарлама жүргізушісі ақын Мұхамеджан Тазабекке хабарласқан. Көмекшісі оның сырқаттанып қалғанын айтып, комментарий бере алмайды деді. Қазақстан арнасы бас продюсерінің сөзінше, бағдарлама авторының жеке көзқарасы мен телеарнаның ұстанымы бірдей емес. Арасында өзіндік пікірді айтқан шығар. Митингке шығуға болмайды, жоқ деп телеарна ондай позицияны ұстанбайды ғой бізде. Митингке шықпау керек деген әңгіме жоқ ол жерде. Митингке шығып тұрыс сауатымыз кен арттыру керек те, 100 түрлі талаппен шығады деп, 100 адам бір талаппен шығып шетелдегі дейші мысалы үшін. Соны үйрену керек деген нәрсе ғой. Мұхамеджан Тазабек бұған дейінгі хабарларында да шеруге шығатындарды айыптап, экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевты мақтай сөйлеген. Оның айтатыны, адам құқығына қайшы деп бағдарламаның жабылуын талап еткендер бар. Әлеуметтанушы телеарна мұндай хабарды билік саясатын насихаттау үшін шығарып жүр дейді. Қазақстан телеарнасының ең бірінші функциясы сол мемлекет жүргізіп отқан, билік жүргізіп отқан саясатты халық бұқараға тарату. Оның дұрыс екенін түсіндіру, я оның қандай жақсы екенін, қандай болашаққа жетелейтінін түсіндіру. Билікке бұл өте қажет нәрсе. Билікке өзіне лоялистер дейді, яғни билік өзінің жақтастарын, өзін қолдайтын базаны сақтап қалу үшін қазір оның санын арттыру мақсат емес. Себебі ол қазіргі мынау жағдайда өте қиын нәрсе. Оның ең болмағанда санын сақтап қалу, осы көлемде сақтап қалу, осы жаңа бұқаралық ақпарат құралдарына, медиаға жүгінуге мәжбүрлейді. Қазақстан телеарнасы толықтай мемлекет иелігіндегі ең ірі әрі аудиториясы көп арна. Телеарна мемлекет бюджетінен жыл сайын 20 миллиард теңгеге дейін қаржы алады. Елдегі түрлі наразылық акцияларын Қазақстан арнасы көрсетпейді. Аян Қалмұрат, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс.